13 жасар Қайсар Қуаныш жел диірмен жасап шығарды. Жобасымен үздік танылған ол Астана STEM Challenge ғылыми конкурсының жеңімпазы атанды. Бұл байқау оқушылардың назарын жаратылыстану пәніне көбірек бөлуіне бағытталған. Заман талабына сай инновациялық жобаларды жүзеге асырар жас талапкерлермен Индира Бегайдар тілдесіп қайтты. Білімсіз күнің жоқ дейді Қайсар Қуаныш. Бұл жарысқа оқушы жарты жыл бойы дайындалыпты. Нәтиже жаман емес, бірінші орын алды. Ғылыми жұмысын сәтті қорғады, марапатталды. Оның ойлап шығарған жобасы жел диірменінің жаңа түрі. Жоба өндіріске енсе, шаруалар үшін үлкен көмек болмақ. Біз 5-6 ай бойы дайындалдық. Осы проект өте қиын болды. Біз бірінші турда жеңіп шықтық. Біздің мақсатымыз осы ғылыми жұмысты ары қарай жалғастыру. Байқауға Елорданың 30 мектебінен 600-ге жуық адам қатысып, үздіктер анықталды. 4 кезеңнен тұрған білім бәсекесіне қатысушылар өз ғылыми жұмыстарын ұсынды. Инновация мен өнертапқыштық қабілетке баса назар аудардық дейді мамандар. Бұл дүниежүзіне өте танымал олимпиада. Шетелдік сарапшылар ғылыми жұмыстардың негіздемесінің дәлдігі мен тереңдігі, тапсырманы орындаудағы шығармашылық тәсілдер мен жобаның эстетикалық сапасына да мән берді. Бірінші рет өткізілген ғылыми байқауды енді республиканың барлық өңірлерінде ұйымдастыру жоспарланып отыр. Нәтижесінде Қайсар Қуаныш сынды ілім, білім, ғылым қуған жастардың қанатына жігер беріліп, олар ел экономикасына сүбелі үлес қосады. Индира Бегайдар, Мақсат Тастынбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.